Натаны қырқытқаны МиГ-31К ұшақларына қырымда көрділер. Осент аналитигі Эмти Андерсон фарқ еткеніне көре, ұйдулар ижғал етілген Ақярның Белбек лиманында 4 ұшақны қайд етті. Кинжал рокетлеріні ташыған бұл ұшақлар Су-30 ве Су-27 арби ұшақлар янында ерлеші. Украинава құветлері комутанлығында қайд еткенлеріне көре, МиГ-31К ұшақларының Қара денізіні тефтиш етмесі үшін йолланылмасы Украина мудафа құветлері үшін жидди бір шейденештірмей жектір. Москваның бұл күбі адымыны Қара деніз этрафында ерлешкен НАТО мемлекетлеріні қорқытмақ үшін япқанын білдірелер. Малым алғаны кебі Русия диктаторы Путин кинжал аэробалистик рокетлерінің нюклер силях таши білгенін айтқан еді. Ижғал етілген шерден ойыншақ байтақтыға 18 саат ішерсінде. Минске қадар бірінші рейсіні Ялта автовокзалындан ішке кірсеттілер. Буақта Бияз Русия матбуаты Хартия 97 яза. Хрымның ижғажи мемориетінің ілянына көре автобус 4 күн кетежек. Истихамет, Ялта, Алушта, Ахмешджит, Кефе, Керич, Минск. Бекленілген кебі Керич көпір өзерінде нарекет етежек. Оны кечінлері ғайрыдан тікледілер. Амакенеде қайд еткенлеріне көре Белкеде Керичтен Рус Сеге паромен кечіреджеклер. Русы жғажелері жғал етілген Херсон вилетінде дистанцион шекілінде Украина мектеплерінде тасил алған талебелеріні қыдыра. Буақта мили қаршылық меркезі білдіре. Оларның малюматларына көре Русиеден кетірілген ожаларының вазифесі талебелерінің телефонларында сөзді елевелеріні қыдырма ақтыр. Бойлы елевелерден бірісі жғажелерінің фікірінде бұ едына школа программасыдыр. Оның ярдымы иле талебелерге межгулетлер ве тасил весиқалары беріле. Талебелер ве ана бабалары дистанцион шекілде ожаларнен бағлана білелер. Бұнен берабер ижғалжелеріні балларының телефонында олған сигнал мессенджері мерақландыра. Олар балларының телефонында бұй елевенің олып олмағанын тешкере. Скиф алтыны яқын вақытта Украинаға қайта жақ. Буақта Украина мединеті ве информацион сиясеті назирының вақтынжа вазифесіні бежерген Ростислав Карандиев білдірді. Оның қайд еткеніне көре назирлік фелеменгтеки меслекдешлері іле берабер 9 жылдан берле Украинаға тезден қайтып оламаған алтынларыны кері алмақ үшін елінден келгеніні япалар. Анен 9 жыл фелеменгте Махкемедовасы девам етті. Мәлім алғаны кебі Қырым ижғал етілгенінден соңра экспонатлар Қырым музейлеріне қайтып оламады. Нәтижеде 6 июнь күні Фелименкнің юқары махкемесі Қырым алтынының Украинаға қайтарма қарарыны алды. Украина музей фондундан 565 экспонат Милитарих музейінде бұлына жақтыр. Қырым ижғалден құртаралғанындан соңра есе ярым адаға қайты жақ.